Сыңғырла, сыңғырла күміс қоңырау. Биыл 2017-2018 оқу жылының алғашқы қоңырауы 2 қыркүйек күні соғылды. Алғашқы қоңыраудың салтанаты әдеттегідей сап түзеп, көк байрағымыздың желбіреуімен басталды. Алматы қаласының ең үздік мектеп ұжымы номинациясын жеңіп алған 148-ші мектеп гимназиясы 19 миллион 567 мың теңге грант ұтып алған болатын. Бұл қаржыға мектепке қажетті техникалар, компьютерлер алынады деп жоспарлануда екен. Жетісу ауданының білім бөлімінің басшысы аталмыш мектептің жетістіктерін атап өтіп, білім күнімен құттықтады. Елбасының өзі айтып кеткен, мынау қазіргі жаһандану заманында білімді жастар ғана үлкен жетістікке жете алады. Сондықтан да біздің жастарымызға үмітіміз зор. Бұл мектеп биыл 8 алтын белгі бітірді. 8 алтын белгінің барлығы да оқуға түсті, ақтады. Үмітімізді 67 оқушы бітірді оқу жылын. Оның 37-сі грантқа ие болды. Жетісу ауданының әкімі Мұхтар Ілиясұлы да осы мектепте қонақта болып, жеткен жетістіктермен білім күнімен барша алматылықтарды айтулы мерекемен құттықтады. Алматы қаласында 200-ден астам мектептерде бірінші қоңырау болып отыр. Сол себептен оқушыларымызды, осы ұстаздарымызды, ата-аналарымызды осы мектеп оқу жылының бастауымен құттықтау отырып, тек қана аспанымыз ашық болсын. Біздің балдарымыз оқу тәрбие алып осы мектептерде тек қана білімін көбейтіп, осы біздің Қазақстан елімізді көркейте берсін. Осылайша аудан әкімі мен білім бөлімінің басшысы алғашқы қоңыраудың салтанатын 148-ші мектеп гимназиясында тамашалады. Мектеп бітіруші түлектер мен алғаш қадам басқан бүлдіршіндердің көзінде қуаныш та, қобалжу да байқалады. Ең бастысы білім нәріне терең сусындағай дейміз. Мен бүгін 11-ші сыныпқа соңғы жыл мектепке келіп тұрмын. Өте қобалжып тұрмын, себебі мектепте 11 жыл бойы білім алып, осы мектепте өз-өзімізді көрсете білдік. Енді биыл оқу жылы ойдағыдай өтеді деген сенімдемін. Аталмыш мектептің директоры да алдағы оқу жылында табысты, жетістікке толы жыл боларына сенеді және тәрбиелеп отырған оқушыларынан үлкен үміт күтеді. Құрметті қазақстандықтар, құрметті ата-аналар, оқушылар, бүгінгі республикамыздағы соғылып жатқан алғашқы қоңырау мерекесіменен барлық жұртшылықты құттықтаймын. Бұл біздің ұстаздар үшін және оқушылар үшін ерекше мереке, себебі әрбір жаңа оқу жылын бастау әр баланың бір жылға өсуімен және сана сезімдерінің де білімдерінің де көркеюіменен ерекшеленеді. Айта кетейік, Жетісу ауданында былтыр 476 бітіруші түлек болған, ал оның 25-і алтын белгіге тәмамдап сенімді ақтаған. Алдағы оқу жылы да сәттіліктер мен жеңістерге толы жыл болсын дейміз. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.